Негізі сол дос адам бата керек па? Иә. Оның не кінәсі бар оның? Ол кінә емес қой. Емес, ол просто сол. Кім өнерге жақын? Кім көп ұйықтайды? Кім көп ұйықтайды? Мына бала ұйықтайды. Кім сабақты жақсы оқиды? Мына бала жақсы оқиды, міне. Кім ұқыптырақ? Ұқыптырақ мына бала, ұқыптырақ. Кім жайбасар? Жайбасар мына, жайбасар. Кім тез ренжіп қалады? Міне, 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 білді өзі, өзі білді. Кім Баста көрсетіңіз. спортқа жақын? Спортқа екеуі де жақын. Кім өнерге жақын? Өнерге мына бала жақын. Ең сүйікті балаңыз? Екеуі де ғой. Кім көп ақша сұрайды? Кім? Мына, мына, мына. Кімнің музыкадан талғамы жоғары? Мына, мына, мына. Жоқ. Кім телефонда ұзақ отырады? Екеуі де. Біз телефонда өстіп тұрыңдаршы. Кім көп ақша сұрайды? Қайта қайта сұрайды. Басқа сұрақ жоқ. Болды, болды, иә.